мемлекеттік хатшы Гүлшара Абдықалықова жұмыс сапарымен Шығыс Қазақстан облысына барды. Ең алдымен мемлекеттік хатшы ата заңымыздың 20 жылдығына арналған Қазақстан халқының 100 нақты қадам аясындағы бір тектілік мен бірлік атты ғылыми тәжірибелік конференцияға қатысты. Жиналғандар елбасы айқындап берген 100 нақты қадамды іске асыру жайын талқылап, ел бірлігін сақтау бүкіл ұлттың міндеті десті. Шығыс Қазақстан ассамблея жылы жақсы жұмыс істеді. Мына қайырымдылық бағытында 800 миллионнан астам ассамблея Шығыс Қазақстан облысының ассамблеясы қаржы жинап, мұқтаж азаматтарға көмектесіп жатыр. Осы жерден көп үлкен бастаулар басталып жатыр. 20 жақсы қадамдар жасалды. Ең айтып өтетін мына этнолық жақсы осы жерде ауыл бар көрсетілетін, онда барлық этностардың дәстүрі, үйлері көрсетілген. Сондықтан айтылатын жасалып жатқан жақсы істер көп. Бұдан кейін Гүлшара Наушағызы бірнеше әлеуметтік нысандарды аралап шықты. Сөйтіп экономикалық әлеуеті төмен ауылдардан көшіп келіп, баспанамен қамтылған әрі жұмысқа орналасқан отбасылардың жай-күйімен танысты. Облыста жұмыспен қамту бағдарламасымен 250-ге жуық тұрғын үй салынып, 2000-ға жуық адам баспанамен қамтылған. Сапар барысында мемлекеттік хатшы облыстық қан орталығында да болып, жаңа технологияға негізделген жұмыс барысын көрді. Соңында биылғы ұлттық бірыңғай тестілеуден өңірде ең үздік нәтиже көрсеткен Оралхан Бөкей атындағы мектеп-лицей ұжымымен кездесіп, ұстаздардың тың идеяларымен бөлісті.